Германияның Джоман Винс авиакомпаниясының ұшағы Францияның Альпы тауларында қырсыққа ұшырады. Самолеттің қалдықтары 2000 метр биіктіктегі таулардан табылған. Airbus 320 ұшағының ішінде 144 жүргінші болған. Аның ішінде 2 нәресте және 16 оқушы. Ақырғы мәліметтерге қарағанда қырсықтан аман қалғандар жоқ. Ұшақта Германия, Испания және Түркияның жарандары болған. Қырсық болған жерден қара жәшіктердің бірі табылды. АКШ Ауғанстандан әскерін шашпай шығармақ болды. Президент Обама бұл туралы Ауғанстан президенті Ашраф Ганименен жолығушу үшінде білдіріп, азырқы 9800 әскер жыл аяғына чейін қаларын айтты. Мұрдағы план бойынша жыл аяғына чейін дағы 4000 әскер Ауғанстандан шығып кетуге тиіш болды. Обама 2016 жылы Ауғанстанда қалушы америкалық әскерлердің саны азырынша белгісіз екенін айтты. Ауған президенті Ашраф Гани басқарушы Абдулла Абдулламенен АКШ-да ресми сапарда жүрішет. Киев 1 апрельден тартып, орус газынан баш тартат. Украинанын энергетика министри мындай чечимди Газпром... Киев 1 апрельден тартып, орус газынан баш тартат. Украинанын энергетика министри мындай чечимди Газпромдун баа саясатына байланыштуу дейт. Кыш мезгилинде Украин керектөөчүлөрүнө берилген арзан баадагы газ токтотулганы жатат. Москва аны узартууну азырынча чечпей келет. Көгүлтүр отту колдонууну азайтууга жетиш деп, газды Европадан сатып алуу орустардан алгандан көрө арзан болот. Ошондуктан орус газын сатып алууга азырынча муктаждык жок, дейт Украинанын энергетика министри. Бирок Украина жаңы жылдан тарта газ сатып алуу боюнча Орусия менен келишим түзүүгө камынууда.